Бокстан Ташкентте өтіп жатқан Азия чемпионатында жартылай финалға шыққан спортшылар анықталды. Ширек финалда өнер көрсеткен қазақстандық 10 боксшының 8-і жүлдегерлер қатарында. 2-ден 1 финалға бірінші болып 56 келідегі Қайрат Ералиев аяқ басты. Құрлық додасына 3-ші рет қатысып жатқан жерлесіміз жапониялық Руони Танаканы жеңді. Оның келесі қарсыласы қытайлық Шия Вейжан. Бірінші жекпе-жекке қарағанда екінші жекпе-жек сәл өз-өзіме келіп сана. Адаптация дейді ғой, содан өтіп кішкене өз-өзімізге келіп кішкене жеңіл бокстасын десем де болады. Қарсылас та осал қарсылас емес. Бәсекені ширек финалдан бастаған 91 келідегі Василий Левит бірінші жекпе-жегінде өзбек Санжар Тұрсыновпен жолықты. Шағындау келген жергілікті боксшы шаршалаңда ширақ қимылымен Левитке біраз қиындық туғызған. Бірақ олимпиаданың күміс жүлдегері бай тәжірибесінің арқасында қарсыласынан басым түсті. Сондай-ақ 64 келіде Бегдәулет Ибрагимов пен 75 келі салмақта Әбілхан Аманқұл ширек финалда сүрінген жоқ. Бегдәулет шри-ланкалық боксшыны жеңсе, Әбілхан сериялық қарсыласын техникалық нокаутпен ұтты. Жекпе-жек қатты қиын болған жоқ, ойдағыдай өтті бәрі. Қарсылас осал ма, осал емес па білмедім, бірақ дайындалдық, қарадық ойындарын, бірінші жекпе-жектерін қарадық, соған қарап дайындалдық. 52 келіде малайзиялық Абдул Салам Касимнің жолын кескен Азамат Исақұлов жартылай финалда өзбек боксшысы Жасурбек Латиповпен жұдырықтасады. Абылайхан Жүсіпов пен Ерік Әлжановтың да аяқ алыстары жаман емес. 69 келідегі Жүсіпов тартысты өткен кездесуде қытайлық Лиу Вейден шеберлік асырса, Әлжанов пәкістандық Абайис Али Ханды жүлдесіз қалдырды. Ал аса ауыр салмақтағы Қамшыбек Қоңқабаев Азия чемпионаты мен ойындарының қола жүлдегері Сатиш Кумармен кездесіп, тең дәрежеде өткен бәсекеде үндістандық боксшыдан басым түсті. Жігіттер әрине кейбіреуіне көңіліміз толмады. Енді әртүрлі себеп болуы мүмкін. Өздерінде дұрыс ұйықтамады ма. Бірінші рет осы Азия чемпионатына шығып атқан жігіттер бар. Медальдің бір қадам жақын болғандығы, мынау әлем чемпионат жолдамасы болғаннан кейін өздерін мықты көрсете алмаған шығар деп ойлаймын бір-екеуі. Ал ең жеңіл салмақта Жомарт Ержан олимпиада чемпионы өзбек боксшысы Хасанбой Досматовтан жеңілсе, 60 келіде Әділет Құрметов жарақатына байланысты жекпе-жекті ерте аяқтауға мәжбүр болды. Келесі кезеңге Моңғол Отгонталай Торжниан Бу шықты. Естеріңізге сала кетейік, Азия біріншілігінде әр салмақта үздік алтылыққа енген былғары қолғап шеберлері әлем чемпионатына қатысуға мүмкіндік алады. Ширек финалда ұтылғандар 5-6 орындар үшін жекпе-жек өткізеді.